Мен Медет Чоңқырбайұлы. Мен Қытай Республикасы Санджу облысы Манас ауданы Божөден қалашығы Сайчан қыстағында 1967 жылы дүниеге келдім. Мен сол Сайчан қыстағында 16 мол жер, егістік жер, қашқалы жер қалды. Және де 2016 жылы осы Қазақстан атамекенімізге қоныс аударғанбыз. Сол себептен менің әйелім менен Benim nüfusum öşüktü. Eki olağın nüfusu öşkün yok. Biz özümüz tört çensen. Sol sebepte sol yerimizde sol yerin hükümeti tartıp alıp otur. Bir törtmüş yıl. Kazakistan Respublikası'nın prezidenti Kasım Jomart Tokayev Kemalovna Sırtkı İşler Ministerliğine және de халықаралық адам құқықтар қорғау ұйымына тікелей арыз беріп сол жерімді алып беруін сұраймын. Мен Мәдет Чоңқырбайұлы Қазақстан азаматы